Мен отырмын Кадиллакта. Как дела-то? Очень плохо. Ой, наплевать. Я 20 банка. Көз банка. Көз парфанга. Ескитін таңға. Денені ден. Біздікі өйт. Ешкім сөйлемейді. Мігітеді білдіртпейді. Скриптонит менталит. Ик тобой. Улица остался бәрі молодой. Қалтада ақша марихуана. Ұшқан күйде бәріміз бір биде, бәрібір үйде. Е, ана картинка қанша тұратынын білесіңдер ма? А? 1,5 миллион теңге тұрады. 1,5 емес, 1,5 миллион теңге. Акиматтың өзі сыйлады. Қумаш, братан, ана картинаны мен де салып бере аламын ма? Айтшы. Аузың жапшы. Е, төбелесті кім бастады? Короче, ағай, А классының балдар біздің қыздар қар лақтырған ғой соған. Е. Қумаш, нең қар жаз емес па? Сыныпта қыз туралы әңгіме айтып отқанбыз, еске түсіп кетті. Е, қандай қыз, тряпка? Ош, кім қыз, танк делай. Қойсаңдаршы, қойсаңдаршы. Е, 11 А, 11 Б, қашан қоясыңдар, а? Е, мен сендерге бір мысал айтып берейін. Японияда дәл сендер сияқты бұзақы жігіттер күнде мектепте төбелесе берген, төбелесе берген. Қазір олар ең мықты спортсмендер. Кетіңдерші, кетші бар. Кет, кет, шық, шық, шық. Біздің ағай мысалға жоқ, е. Е, сіңлісің ба? Б, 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 А дейді ғой. Менің сыныптасым маған физика, ауа, тас, су. Менің сыныптасым математика, бөлу, қосу, алу. Мектепке дәптер ала кел, еп ерте кел, онда кіргізбей. Менің сыныптасым, менің сыныптасым, сен үшін істеймін, сен үшін істеймін. Менің сыныптасым, менің сыныптасым, сен үшін істеймін, сен үшін істеймін. Менің атым Нұрлыбек, бірақ оны ешкім білмейді. Мені бәрі Бико дейді, апайға дейін Бико дейді. Орыс тілден 4-5 деген тек елестейді. Орыс тілдің мұғалімі бет әлпетім жатқа біледі. Менің рэп айтатынымды қасындағы қыз білмейді. Маған келіп, ей, көрші, басқа жерге отыр дейді. Карандашты алып алып, партамызды екі бөлді. Бақылауда 4 алып берді, соны мені көрді. Балдар ойлайды, қыздар оларға жыны келеді деп. Қыздар ойлайды, балдар оларға жыны келеді деп. Мұғалім де бәрі бір-біріне жыны келеді дейді. Басқа сыныптар ғой бізді ең жақсы сынып дейді. Анда санда қазақ тіл мұғалімі мені мақтайды. Басқа сабақтарда Бико ұзақ отыра алмайды. Сыныпта 9 бала қалды, 2 пара бітті. Қалған 11 бала қатты басы ауырып үйге кетіп қалды. Менің сыныптасым еп ерте кел, онда кіргізбей. Менің сыныптасым, менің сыныптасым, сен үшін істеймін, сен үшін істеймін. Менің сыныптасым, менің сыныптасым, сен үшін істеймін, сен үшін істеймін. Ей! Не шулап отырсыңдар? Есіктің сыртында бір емес, екі мұғалім тұрмыз ғой. Осы 11 Б-ға кірсең болды, миың тынығып, рахатталып шығасың. А чё, апай, тынығып шығатындай 11 Б массаж жасап беріп жүр ма, не? Жап аузыңды! Қойсай, сыйласай мұғалімдер. Менің де мамам мұғалім емес па? Сенің мамаңды сыйлаймыз ғой, родной. Балалар, бүгінгі сабағымызда Қазақстан тарихының Саламатсыз ба, апай, бор бар ма артық? А чё, бор сатып алатын ақшаларың жоқ па, не? Или класс болып 10 теңгеден жинап берейік па? Әне Тұрал. Класстарың сасып жатыр ғой, кішкене терезені ашсаңдаршы. В смысле сасып жатыр, е? Не айтқың келіп тұр сен? Тоқташы. Брат, в натуре киіп отыршы, аяқ киім. Сасып жатыр, брат. Не? Киіп отыршы шамалы. Сабақ бітті, сау болыңдар. Апай, үй тапсырмасы ше? Ой, Әлімжан. Ғабит, ешқандай да қорықпа. Мен қазір сені басып тұрамын да, сен жақсылап ауа жұтып ал, кән. Ауа жұтып жатыр. Демалма, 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 демалма. Жібер ауаңды. Ғабит. Ей, сендер не істерің дұрыс па? Оят ананы. Апай, өзі тақта сүртіп жатсам. Осы сендердің сыныптарына келсем болды, миым ауырып, шаршап кетемін. Ана 11 А-ға барсам болды, миың тынығып, рахаттанып қайтасың. Ой, 11 А, 11 А дей бермеңіздерші, апай, как будто 11 А балалар алтын өткізіп қойғандай. Сонымен, сабақ айтады Жанабай. Тұр, дайынсың ба? Апай, мен дайын емеспін. Неге дайын емес? Апай, кеше үйде бір жағдай болып қалды. Не жағдай болып қалды? Кеше папа ішіп келді да, маманы ұрды. Сөйтті де, маманың көзі көгеріп қалды. Ондайды айтпайды мектепте. Сөйтті де, бәрі бір бірін кітаппен лақтырды. Бас темекі бар ма? Ей, Жанабай! Қалжыңдап отырмын ғой, апай. Бар, барып кел. Апай, мен де барып келейінші туалетке. Бар, барып кел. Апай, мен де барып келейінші. Бәрілеріңе не болған? Болмаса, апай, сабақ туалетке барып өте салайық та. Тыныштаңдар! Саламатсыз ба, апай? Екі бала жібересіз бе, парта көтереді. Ой, не бітпейтін парта, ағай? Батялар айтатын еді кезінде, екі парта тасыдық деп. Не парта ол, жылжып кете беретін орнына. Түсінбедім сен балаң. Қоңырауда барамыз деп жатырмын ғой, ағай, қазір қоңырау болсын. Күтемін онда сендерді. Онда Тоғатаевта Умида деген қыз қалай? Жақсы, жақсы. Е, болды. Тоғызыншы класс, бергендерші. Оппа, қайда сызып баратсыңдар ирек ирек қылып, а? Ағайға стол тасып қоймай жүрміз. Стол? Ақшаны не алдыңдар? Братан, оны неге жинап қоямыз? 11 Б-ның балалары тартып алып қойды бізден. Е, в смысле тартып алып қойды? Тыныш, тыныш, родной. Е, жіберші, сөйлесіп жіберейік. Е, біздің ақшалар қайда? Шаңырақты қарарсың мүмкін, е. А че, тоғыздарда біздің ақшаларды алып кетіп қалғансыңдар? Біздің ақша дейтін не, тоғыздарға ақша беріп қойып жүрсіңдер ма, не? Или олар сендер живой банк па? Или Үніңді өшіре. Әрқайсысынан ақша сындыратын мектепке қарап отырсыңдар ма сендер? Шешіп тастайық сол мәселені. Давай, шешіп тастайық. Давай, шешіп тастайық. Болды! Доғарыңдар! 11 А, бар, сыныптарыңа барыңдар. Давай, давай. Сабақтан кейін заброшкада. Давай, жолығамыз. Сәлеметсіңдер ме, балалар? Мен уақытша практикант мұғаліммін. Алдағы уақытта сіздерге биология пәнінен сабақ беретін боламын. Апай, бұл өмірде бәрі уақытша ма? Айжан, звонокта шығасың ғой. Ох, бля. Шықпай ақ қой, Айжан. А че, классқа новыйдан қыз келген ба, не? Мен мұғаліммін. А, мұғалімдердің қызда екен, денесі мұзда екен дейсің ғой. Апай, қай жылғы болдыңыз? Айтпаймын. Ал егер гүл шоқтарын сыйласам ше? Басымды ауыртпай, соңғы партаға барып отыршы. Жарайды. Арамыз алыстағанмен, жүрегіміз бірге. Апай, дерсті екен, ә? Е, оны қойшы, ана ақшаны алу керек бізге. Ол сабақ бітсін. Так, балалар, менің атым Айнұр Болатқызы. Биология пәнінен сіздерге сабақ беретін боламын. Алдағы уақытта кімде кім шулап мінезін көрсетіп жататын болса, сразу тізімдеріңізді завучқа тапсыратын боламын. Басқа сұрақ бар ма? Апай, біз жетінші тақырыпқа келдік, адам қан тамырлары. Рахмет. Ондай болса, бүгінгі тақырыпты жазамыз. Көңілім көңілсіз ойға батқанда, жұбата аласың ба? Өмірдің мен сүйген бояуларын ұната аласың ба? Ұната аласың ба, жұбата Келіп бетіме келіп айтсай. Теңіз жағасында жай ғана уәде жүрмесін көп сөздің арасында. Кәріс, тоқташы. Бүгін боссың ба? Туалет есігінен былай тұршы. Е, жеге, сыртта бір қыз күтіп тұр еді, соған бар қайтайын, е. Умаш, родной, үлгермей қаласың ба ана жаққа? Е, бір екі муа муа қайтып келемін ғой сосын. Жарайды, анда күтемін. Е, все, давай. Қаяқта жүр аналар? Апайлар жібермей қойды ма, или қыздарымен бірге жарысып салат істеп жатыр ма екен? Бірінші өзіміздің ақшамызды алып алайық, сосын мектепке кім қарайтынын шешетін боламыз. Е, айтпақшы, дұш, мысық қайда? Ол қыздарға кетті, келмейді қазір. О, келем деді ма, келеді, уайымдамаңдар. Кет, кет. Главное, тоқтамаңдар, до конца, короче, аяғына дейін қырыламыз. Мен сенің үстіңе кірем, как Люкен. Құмар етем, как Wu-Tang Clan. Мен сенің үстіңе кірем, как Люкен. А чё кешігіп жүрсіңдер? Қыздармен оливье салат жасадық, ал не? Мектепке қатты қарап қоясыңдар ма, не? Қарамаса қарайын деп пе ең, не сен? Короче, бізге тиесілі ақшаны қазір шығарасыңдар, сосын мектепті кім ұстайтынын осы жерде шешетін боламыз. Түсіндіңдер ғой? Ақша ма? А, ақшаны сұрап жатыр. Ақша, ойбай, ақ бер ақшаларын. Ойбай, ойбай, оны қағып қойдым мен оны. Қазір. А, міне, міне, міне. Кармане пятка и пятка, тоқта. Кармане пятка и пятка, тоқта. Кармане пятка и пятка, тоқта. Асик! Мысық, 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 мысық. Көзіл